Көршілес Ресей мемлекетімен Қатар, Қостанай, Ақтөбе облыстарына кеңінен тараған қауіпті зиянкес итальян пурусы шегірткесі өңірімізде де тарала бастады. Атап айтқанда Құрманғазы, Исатай, Махамбет аудандарында да келіп жеткен. Көршілес аудандар арқылы Индер ауданына қарасты Көктоғай, Өрлік, Еспол, Елтай аудандарын осыған орай жергілікті сала мамандары тиісінше жұмыстар жүргізіп жатырғанын хабарлады. Сала басшысының айтуына қарағанда аудандағы егіндік немесе шабындық жерлерге төніп тұрған әне бір қауіп жоқ көрінеді. Сондай-ақ аулада немесе өзен көл жағасын мекен ететін саяқ шегірткелеріне де қауіп төнуге еш негіз жоқ. Кеше 11 күні Исатай ауданының нарын Айбас құмынан шыққан шағын итальян пурусының тобы Ақымбет ауданы арқылы бір шеті түнгі жарықтар біздің Көктоғай ауылына кірген. Біз кеше күні бойы ауданды облыстық филиал мамандарының күшіменен толық дерлік екі округтің жеріне зерттеу жұмыстарын жүргізіп шықтық. Ахуал бір қалыпты.